ұлттық қауіпсіздік комитеті есірткі мен психотроптық заттардың таралуына қарсы тұру шеңберінде есірткі қатерінің жолын кесуге бағытталған жедел іздестіру іс шараларын жалғастыруда 2022 жиырма жылғы шілде мен қазан аралығында 36 есірткіге қарсы оның ішінде ресейлік өзбекстандық және қырғызстандық әріптестермен бірлескен операциялар өткізілді 11 бір халықаралық және 14 төрт аумақтық есірткі трафигінің арналары жойылды синтетикалық есірткі өндірумен айналысатын төрт жасырын лабораториясының іс әрекеті бейтараптандырылды арнайы операциялар барысында есірткі құрылымдарының елу тоғыз қатысушысы ұсталды заңсыз айналымнан екі жүз сексен келі есірткі оның ішінде отыз екі келі героин он келі апиин алпыс келі синтетикалық есірткілер жүз елу алты келі марихуана жиырма келі гашиш алынды сонымен қатар айналымнан 861 экстази таблеткасы және психотроптық заттарды әзірлеуге арналған 3 тоннадан аса химиялық реагенттер шығарылды Халғаралық есірткі бизнесіне қарсы тұру бойынша іс шаралар жалғасуда